Кеш жарық, құрметті Тәлім ТВ арнасының көрермендері, бізде тікелей эфир маңызды мәселе бағдарламасы. Бүгінгі біздің талқылайтын тақырыбымыз ұзақ жасаудың сыры неде деп аталады. Ендіше бүгінгі студиямыздың қонақтарымен сіздерді таныстырып өтейін. Салауатты өмір салтын ұстанушы Айсұлу Азамат ханым және де психолог, нутрициолог Майра Өтебай ханым. Қош келдіңіздер. Бұл көп адамды мазалап жүрген сұрақ қой. Ұзақ өмір сүрудің сыры неде деген. Мынау қартайған кез келген адам жасының ұзақ болғанын, ғұмырының баянды болғанын армандайды. Бірақ енді екінің бірі жүзге келе бермейді. Расында екінің бірі жүзге келіп, жүзден аса бермейді. Бірақ мамандарымыз айтады, жүзге жетудің, ұзақ жасаудың өзінің бір сыры бар, өзінің бір жолдары бар дейді. Енді осы орайда алғашқы сұрақты өзіңізге қояйын. Жалпы бір адамның ұзақ жасауы ең алдымен неге байланысты? Мен кеш жарық, мен жауап беріп кетейін бұл сұраққа. Мысалы, біздің ұзақ өмір сүрудің өзінің төрт факторы бар. Мысалы, біздің отырған орындығымызда төрт аяқ бар, сол секілді ұзақ өмір сүрудің де төрт жолы бар. Бірінші, ол біз дұрыс тамақтануымыз керек. Ол тамақ дұрыс тамақтанумен қоса біз суды реттеуіміз керек. Екінші, ол біздің ұйқымызды реттеуіміз керек. Үшінші, ол біздің жаңағы психикалық көңіл күйіміз. Яғни, қалай айтсам болады, біз психикалық жан әлемімізді дұрыстауымыз керек. Төртінші, ол біздің жаңағындай ұйқы, ол біздің жаңағындай қозғалысымыз, дене қозғалысы жақсы болу керек. Иә, физикалық қозғалыс. Егер осы төртеуін дұрыс тең ұстамасақ, біз мына еркін өмірде сүре алмаймыз. Бірдеңке кем сияқты, әлсіз, сонда энергиямыз аз болып өмір сүреміз. Мысалы, орындықтың бір аяғы жоқ, немесе екі аяғы жоқ болса қалай отырасыз? Сол секілді өмірде өзіңізді еркін ұстай алмайсыз. Демек, осы төрт қағиданы дұрыс ұстанбасақ, адам өмірінің қысқаруына да осы нәрсе себеп болады. Әрине. Дәл осы нәрселер. Енді дұрыс тамақтанбау жаңа өзің айтып жатсыз. Ұйқы режимінің бұзылуы деген сияқты, салауатты өмір салтын сақтамау, осы нәрселер адамның өмірін қысқартады. Дегенмен тағы да қандай факторлар бар? Айсұлу ханым. Адам өмірін қысқартатын тағы да. Бұған айтар едім, әрине осы төрт фактор міндетті түрде қосылады оған. Одан кейін темекі, шылым, шарап дейміз, иә. Қазіргі енді жастардың арасында кең таралып жатыр, иә. Кальян деген айтып жатыр, иә. Оның барлығының жалпы құрамы әлемдік деңгейде зерттеліп, кәдімгі ашық түрде айтылмаған. Себебі оның құрамы өте нашар, өте зиянды, иә. Оны егер жариялайтын болса, айтатын болса, ол үлкен бизнестің түрі, ол тоқтап қалуы мүмкін. Сондықтан да оны ашпайды, тек қана жасөспірімдер өте әлсіз келеді психологиялық тұрғыдан, иә. Олар тез ондай дүниеге әуес болып кетеді. Сол үшін сол жастайынан балаларды тартады, еліктіреді, иә. Солай жас өспірім кезінде соған еліктеген бала кейін қоя алмай қалады, өйткені аза оған үйреніп қалады, уланып қалады. Уланып қалды деген сөз ол дүниесіз үнемі тұра алмайды да, соны қажетсініп тұратын деңгейге жетіп қалады. Осы орайда мен айтып өтейінші, кешіріңіз, жаңа кальян деп қалдық, бірақ енді темекінің құрамы мынау қорабында жазылып тұрады ғой, қоспасы деген сияқты, иә. Ішінде не бар екен кәдімгі темекі. Ал енді мынау электронды кальян, бұның ішінде не бар екені расында беймәлім, белгісіз. Дегенмен қазіргі таңда мектеп оқушыларының арасында осы кең таралды. Әр мысалы 10 оқушының 9-ының қолынан осы бір кальянды көруге, кездестіруге болады. Бұл кальянның адам ағзасына қаншалықты зиян екендігі жайында айтыңызшы. Ол бірінші кезекте мынау тыныс алу жолдары арқылы өтеді ғой, енді түтін мысалы, иә. Ол мысалы темекіні алсақ, мысалы ол табиғи түрде тұтанады, иә, оның ішіндегі шөптер жанады деген сияқты. Ал бұл жақта табиғи емес дүние жанып тұр, химиялық қоспалар жанып тұр деген сөз, мына түтін шығып тұр деген сөз, да? Буланады ғой. Буланады, иә. Тоқпен буланады. Бұл деген сөз химияны буландырған кезде ол бәлен есек көбейіп тіптен зиян болады да. Бұл сонда адам ағзасын енді бір рет шеккеннен, бір жыл шеккенмен бірдей деп айтады бұның зияндығын ше. Электронды кальяндар солай айтады. Бұл мүлде болса ауызға алмайтын дүние. Темекіден сонда темекіден де зиян бұл. Екесе үш есе зиян. Бұл ішіндегі химиялық зат мысалы буланған кезде өте көп есеге ол
реакцияга ушурайды, типтен зыян болот. Адам агзасында жанагы химиялык заттар билесиздер, адам агзасынан чыгуу кыйын. Мынау асказан ишек жолу өкпелердин кус-кусуна туруп калуу мүмкүн. Ал жанагы мисалы түтүн, темекиники оган караганда мисалы мурун аркылуу немесе тын салган кезде сал-сал чыгуу мүмкүн. Ал ошол жакта буланган кезде ал кадимги суу менен кадим буланат го. Ол дүйнө ылгалды дүйнө адам агзасынан тезирээк чыкпайды. Он калып коёт өкпенин кус-кусунда. Жакшы, ошол орайда бизди көрүп отурган тамаша болоткан мектеп окуучулары болатын болса, кулактарын алтын сырга, мен мамандарыбыз айтып жатыр, электронды калянын канчалыкты зыян экенин. Сонтан да бул нерсеге өз болмаңыздар. Бул типти зыян деп жатыр, типти сиздердин өкпөлөрүңүзгө суу жыйнау мүмкүн. Бул өтө кооптуу ауру. Иә. Энди армен кара жалгастырайык. Осы орайда сурақты Майра ханым тикелей сизге коёюн. Қазір таңда жер бетінде 99% адамдын колунда смартфон бар десе қателеспейтін шығармыз. Енді ауылдағы кісілерді білмеймін, қаладағы адамдар кешке жақын жұмыстан үйіне келген кезде бір жатып демалудың, тынығудың орнына жаңа смартфонның бетін, телефонның бетін сипап жатады. Осы қаншалықты зиян жалпы ұйқы режимінің бұзылуына алып келе ме, ұйқысыздыққа алып келе ме, қалай болады? Иә, дұрыс айтасыз, бұл ұйқыны бұзады. Бірінші орында, ал ұйқы деген не ол? Ұйқы деген біздің иммунитетімізбен тең. Ұйқы дұрыс болмаса, біздің денсаулығымыз жақсы болмайды. Сол себепті ұйықтар алдында телефонға қарамау керек. Светті бір сағат бұрын өшіру керек, жарықтың барлығын. Негізі бір сағат болмаса да, кем дегенде жарты сағат бұрын өшіру керек. Ұйықтар алдында. Телефонды түнгі режимге қою керек. Және өзіңізден алшақ қою өзімізден міндетті түрде 3 метр алшақ қоюымыз керек. Содан кейін жаңа интернет тағы басқаны өшіріп тастауымыз керек. Авиа режимге қойып ұйықтаған жөн. Ұйқымыз дұрыс болмаса, мысалы ұйқымыз жақсы болса, біздің иммунитетіміз де жақсы. Біз ұйықтаған кезде жасарамыз. Біз ұйықтаған кезде гормондарымыздың барлығы реттеледі. Біз ұйықтаған кезде біздің жаңдай клеткаларымыздың барлығы жаңарады. Яғни жасару процесі жүреді ғой. Жасару процесі сол ұйықтаған кезде жүреді. Бүгіннен бастап бізде енді әйелдер қауым көріп отырса, жаңа жасарады деген сөз құлағына майдай жағып, енді бүгіннен бастап ұйқыға кірісетін шығар. Және доктор келген семіздіктің алдын алады. Кім арықтағысы келеді, сағат 10-нан қалмай ұйықтасын. Ұйқысын түзеу керек қой, кім арықтағысы. Мысалы, жасөспірім балаларда өсу гормоны болады. Ал ересектерде ол керісінше бізде семіздікке шалдықтырмайтын гормон болып есейген кезде сондай болып бөлінеді. Ол оның рөлі өзгеріп кетеді. Сосын жаңа смартфонға байланысты мен толықтырып кетейін. Қазіргі кезде мынау жапондық ғалымдар, олар енді өздері ойлап тауып жатыр, иә, мысалы, неше түрлі смартфондарды. Олар да оның зияндығын біліп отыр, иә. Соған сай олар да жаңа технология шығарған, нанотехнология шығарған. Кәдімгі телефонға жапсырып қоясыз, бір жапсырасыз, сіз ол телефон сіздің қолыңыздан кеткенше, сатылғанша немесе мүлде алынбайды. Алудың қажеттігі жоқ, ол сізге жарамды. Қолдана бересіз. Сонда нанотехнология шыққан, мен оны осыдан 3 апта бұрын өзіме алдым. Менде екі телефон, үнемі телефонда жұмыс жасаймыз, одан сабақ оқимыз деген сияқты, иә. Арасында енді жасыратыны жоқ, балалар да ұстап жатады, иә, балалар да түрлі мультфильмдер көріп жатады. Осыны қойған уақытта менің одан байқағаным, кәдімгідей көп уақытына телміріп қарап отырған кезде адамның көзі шаршайды, басы ауыра бастайды, негіз байқасаңыздар, басы бір ауыр болып кетеді. Ал осы пластина бар екен, арнайы мен оны жапсырдым, кәдімгідей бас ауруы жоқ болды, азаяды. Мүлде менде кәдімгі жеңіл. Мысалы, мен жарты сағат, бір сағат телефон кейде отырып қалуым мүмкін, бірақ бас ауыр менде болмады. Мен соны кәдімгідей сезіндім. Солай шешімін табуға болады екен қазір. Жақсы. Заман дамып жатыр дейсіз ғой. Енді жаңа ұйқы жайында айтып жатырмыз. Жалпы адам қай уақыттарда ұйықтаған кезде қандай гормондар бөлінеді тағы да? Негізінде біз ұйықтаған кезде мелатонин гормоны бөлінеді. Ол неге жауап береді? Бірақ мелатонин 70% түнде бөлінеді, 30% күндіз бөлінеді екен. Ең пик дейді ғой, мынау жоғары көтерілуі сағат кешкі 10 мен 11-дің аралығы. Егер біз осы уақытты өткізіп алсақ, мелатонин гормоны бізде аз өндірілетін болады. Ал мелатонин гормоны ол біздің жаңағы айтып кеткенде жасаруымызға, психикалық көңіл күйімізді емдеуге өте қажет.
Uykumuzun terең болу 4 фазалық ұйқыға енуге көмектеседі. Біз көбінесе бізде адамдар 4 фазалық емес 1-2 фазалық ұйқыға енеді, одан терең ұйқыға бата алмайды. Ол терең ұйқыда да көп деген біздің ағзамызға қажетті пайдалы заттарды сол кезде ала аламыз. Біз соған баруымыз үшін жаңағындай телефонды өшіруіміз керек, ұйқыға дайындалуымыз керек былайша айтқан кезде. Алдын ала ұйықтар кезімізде жарты сағат бұрын далаға шығып, серуендеп, таза ауа жұтып келуіміз керек. Ұйықтаған кезде форточканы міндетті түрде ашып қоюымыз керек. Кішкене болса, қыстың күні болса да, бізге кислород айналып тұру керек. Ауа айналып тұру керек. Одан кейін жататын кезде телефонға қарағаннан көрі кәдімгі шынайы кітап оқыған кезде ұйқыны керісінше шақырады екен. Осыларды есте сақтауымыз керек. Ол мынау соңғы айтып отқаныңыз рас нәрсе, себебі кітапханада жаңа кітап оқып отырғанда көп байқайтыным. Кітап оқып отырған адамдар есіне ұйқысы келіп, айтып соңында ұйықтап жүреді. Одан кейін толықтыра кетейін, бұл жерде тек қана телефон ғана емес, жалпы әйелдер қауымы естеріңізде болсын, мынау бала ұйықтағасын, үлкен кісі ұйықтасын, кәдімгі ұйқыға кеткен кезде онда пердені жапқан кезде қалың болсын. Ешқай жерден бір светильник па, ешқай жерден бір шырақ, шам жанып тұрмасын. Бұл да біздің ұйқы фазасына терең енуімізге мелатонин гормонының кеңінен молынан бөлуіне кәдімгідей әсер етеді. Бұл бізді кәдімгі былайша айтқан кезде алаңдап тұрады, ар жақтан жанып тұрған от, иә, мысалы көзіміз жұмсақ та жарық түспеу керек, мүлде түспеу керек, кәдімгі тас қараңғы болу керек. Сол үшін пердені екі қабаттап тігеміз, кәдімгідей барлық жақты қымтауымыз керек біз. Әсіресе мынау қалада тұратын адамдар көбінесе жан жағымыз жарқырап тұрады ғой, сол үшін пердеге мән береміз, барлық жақты тастай қараңғы қылуымыз керек біз. Керемет. Енді мына қалада тұратындар пердені қаншалықты қалың қылып жапса да бәрібір кейбіреуі жаңағы қараңғылықтан қорқады ғой, қараңғыдан қорқады. Сондықтан міндетті түрде бір бөлменің жарығын жағып қояды, түнде де солай ұйықтайды. Бұл да зиян ба сонда? Бұл зиян. Мысалы біз ұйықтап жатырмыз, бұл шам шырақтың бәрі жанып тұр, иә. Жалпы өзі бұл шырақтардың өзі қазіргі таңда дәлелденген. Мысалы біздің бұрынғы Ресей заманынан келе жатқан лампаларымыз ғой, лампочкалы дейміз, иә. Олар көп зиян заттар бөлінбейді. Ал қазіргі мынау жан жағымызда жарқырап тұрған неше түрлі диодтық дейді, енді әртүрлі бар ғой, солардың барлығы біздің мынау көруімізге, көз жанарымыздың әлсіреуіне, әртүрлі бір бұлыңғыр немесе жаңағы энергияны аз жейді дейді ғой, тоқты аз жейді деген сияқты қойып жатамыз, иә. Сол лампалардың барлығы дұрыс емес. Бізге ол ысыйды бәрібір де, түнмен тұрған уақытта қаншама олан пластмассаның ішінде тұр, оның ішінде кәдімгідей химиялық процесс тұр ғой, кәдімгі тоқ келіп тұр, жанып тұр деген сияқты, кәдімгі температура бөлінеді, бөлменің ысуына алып келеді. Бұның барлығы мазасыздыққа алып келеді, әрине ол ұйқы тыныш болмайды ол жерде. Бөлме салқын болу керек, ал бұл керісінше жарық ысытып жібереді бөлмені. Яғни салқындатып, расында мен бір өзім байқағаным, салқын бөлмеде ұйықтасаң бір ұйқың қанық болады, бір тынығып шығасың. Ал енді бір ыстық бөлмеде ұйықтайтын болсаң мүлдем мазаң қашып ұйқың келмей. Ол шынымен де солай. Сосын әйелдер қауымы біз енді сұлулыққа құмармыз ғой, неғұрлым қараңғы, неғұрлым салқын болса біздің мынау беттеріміз соншалықты ылғалды, құрғамайды, керемет болады сондай. Оның үстіне сіз ерте ұйықтадыңыз, қаншама коллаген бөлініп жатыр, иә, жасарып жатырсыз. Оның үстіне бөлмеңіз салқын қараңғы болса тіптен керемет. Оның үстіне жаңағы айтқанымыздай семіздіктің алдын алып жатырмыз. Бұл деген сөз тегін тұрған, жасасаңыз, амал етсеңіз болды, емдігі ар жағында оның пайдалылығы орасан зор. Бірақ біз оны көбінесе құнттамаймыз, көбінесе жасамаймыз, бір таблеткамен шешкіміз келіп тұрады. Ол өте қате. Түсінікті. Енді мен қазір сіздердің сөздеріңізге қарап ойша мына ауыл адамдары мен қала адамдарын салыстырып отырмын да, сөйтсем расында ауылдың адамдары мықтырақ келеді екен. Әрине. Менің ойымша. Енді неге десеңіз, жаңағы ұйқының өзінде ауылда бөлмені білесіздер, тас қараңғы қылып сөндіріп тастайды, ештеңе көрінбейтіндей қылып. Оның үстіне ерте жатып қалады ауылдағылар. Таңертең малы бар, кешке өрістен мал келеді, соны жайғап болғаннан кейін бірден жата кетеді. Одан кейін түнде көліктер жүрмейді, ауыл тыныш, тыныш, иә. Қалада көліктер де, светтер де жанып тұрады көшеде. Тіптен жаңағы бөлменің суына байланысты, иә, мысалы көмір салдыңыз, ұйықтадыңыз, таңға дейін кәдімгі бөлменің іші салқын тұрады былайша айтқан кезде. Оның өзі керемет емес пе? Салқын бөлме. Енді бағана сіз айтып отқан 4 фактор бар ғой, соның бірі психологиялық фактор. Соған тоқталмас бұрын ең алдымен салауатты өмір салтына кірейікші. Салауатты өмір салты дегенде бізге есімізге бірден дұрыс тамақтану, жаңағы
спортпен айналысу деген мәселелер көзгелесейді. Жалпы спортпен айналысу, дене шынықтыру деген нәрселер бар да. Екеуі екі бөлік. Спортпен кәдімгі тұрақты түрде айналысу, немесе күніге таңертең бой сергіту үшін жеңілдетпе, дене шынықтыру деген жаттығулар жасау. Осы орайда мына спортқа қатысатындар, спортпен айналысатындар тұрақты түрде айналысу қаншалықты пайдалы және қаншалықты зиян бұл спортпен айналысу? Кейде зияны да бар деп жатады. Иә, әрине, кері көрсеткіштері бар оның. Қандай жағдайда болады бұл? Спортпен мысалы үнемі айналысу ол адам ағзасына әжептәуір пайдалы ғой. Біздің денсаулығымыздың барлығын былайша айтқанда жақсартады. Қан айналымды жақсартады, жүрек жұмысын жақсартады, инсульт, инфарктың алдын алады. Біздің буындардың барлығын жаңағы смазка дейді, орысша айтқан кезде майлайды. Жалпы айтқанда біздің денсаулығымызға әжептәуір пайдалы. Ал бұл кей кезде спорттардың жаңағындай кері көрсеткіштері болып жатады. Ондай адамдар қан құрамындағы анемия дейді ғой. Анемия болған кезде болмайды. Қаназық болған кезде. Одан кейін мысалы қаназық кезінде ферритин төмен болады. Егер ферритин төмен болған кезде адамның өзі де спортпен айналысқысы келмейді. Күші болмайды оған айналысуға. Әлсіздік болады, иә. Сол себепті ол кезде спортпен айналысуға болмайды. Одан кейін қанның құрамында белок, ақуыз төмен болған кезде болмайды. Одан кейін қанның құрамында тағы да бауырдың анализі бар. Бауыр мен жүректі көрсететін айлты айсты сол көтерілген кезде ол ағзаның орысша айтқан кезде истощение дейді ғой, шаршауы көрсетеді. Сол себепті ол кезде де спортпен айналысуға болмайды. Одан кейін тағы да бір орысша айтады, сун деп айтады, синдром усталости надпочечники дейді. Яғни біздің бүйрек үсті безіміз шаршаған кезде болмайды. Бүйрек үсті безі көтерілген кезде ол спортпен айналысқан зиян емес, керісінше пайдалы болады. Себебі ол энергияны шығаруымыз керек. Ал бүйрек үсті безі төмен түскен кезінде ол уже ағзаның әлсіреуі болып келеді. Біз оны қалай білеміз? Төмен түсіп не болса көтеріледі. Оны анализ арқылы тапсыруға болады, немесе энергия төмен болады. Адам өзі сезінеді, көбінесе білінеді. Мысалы, спортпен айналысқан кезде адам өзі қалау керек. Адам өзінің денесін тыңдай білу керек. Біздің денеміз ешқашан алдамайды. Бірақ денені сезе білуіміз керек, денемен сөйлесу керек дейді ғой психологтар. Дене егер спортқа шұғылданғысы келіп тұрса, энергиясы бар болса, сол кезде спортпен айналысу керек. Ал денені қинап, спортпен айналысу біз өзімізге керісінше, мысалы, адамдарға жақсы нәрсе жасасақ та, ол бізге стресс болып келеді. Сондықтан өзіңізді тыңдаңыз. Денсаулығыңыз сіздің денеңіз ешқашан алдамайды. Біздікі керісінше ғой, біз денеміз тыңдамаймыз, денеміз бізді тыңдайды керісінше. Қинап тұрып жаңа спортпен айналысып, шаршатып жатамыз өзіміз. Енді мына дене шынықтыруға келейікші. Мысалы, енді таңертең жаттығу жасаған өте пайдалы. Ол бәріне түсінікті, айдан анық. Енді кейбір кісілер болады, жаңағы түннің бір уағында дене шынықтырумен айналысады. Жаңағы отжимание жасап жатады, темір терсек көтеріп жатады, түнгі 12-ден асып кетсе де. Бұл қаншалықты зиян осы? Бұл ұйқыны қашырады. Бұл міндетті түрде ұйқыны қашырады. Содан кейін сіз энергияңыз өте көп жоғалтасыз. Мысалы, таңертеңгі уақытта сіз түнмен демалдыңыз, сізде энергия толы тұр, иә? Сіз оны әртүрлі жаққа былай айтқан кезде жұмсай аласыз. Ал сіз күні бойы энергияны жұмсадыңыз, сізде ештеңе қалған жоқ, бірақ сіз барлығын жаңағы денеңізден сығып алып спортқа жұмсаған кезде сіз таңертеңгі уақытта ерте тұра алмайсыз, бүкіл бұлшық еттеріңіз ауырып қалады. Сосын бұл жүрекке өте зиян. Мысалы, ұйықтар алдында кәдімгі бұл тыныштанып, адамның бүкіл жүрек қағысы кәдімгі баяулау керек та, ал ол жақта кәдімгідей дүрілдетіп соқтырып қойған кезде адам тыныш ұйықтай алмайды. Неше түрлі түс көреді, аунайды, иә? Өйткені бұл қанның бәрі тасып тұр, ал сіз миыңыз ұйқыға кете алмайды. Сосын жаңағы сіз айтып отырсыз ғой, бүйрек үсті безінің әлсіреген қалай береміз деп. Ол бір үйде сіз әрқайсыларыңыз біле аласыздар. Мен мына амалды айтар едім. Сіздер мысалы тамақ жейсіздер, иә? Тамақты жеген кезде адам негізі көп энергия алып, күш пайда болу керек. Ал жаңағы бүйрек үсті безі әлсіреген кезде адам тамақ жегеннен кейін жата қалғысы келіп, ұйықтағысы келіп қалғиды. Бұл деген сөз сол тамақты қорытуға сізде энергия жоқ деген сөз. Сол үшін сіз демалып жатып, энергия жинап алып, жаңағы тамақты қорытуға сіз дайындаласыз деген сөз. Бұл осылай ғана сіздер бүйрек үсті безінің әлсіздігін біле аласыздар. Бұл қазіргі жалпы жер планетасындағы көптеген адамды кездеседі. 70%-ында кездеседі деп айтсақ өтірік емес. Өйткені қозғалсаз, көлікпен жүреміз, жаяу жүрмейміз, иә? Одан бөлек ұйқымыз тыныш емес, смартфонда көп отырамыз. Одан кейін жетіспейтін жаңағы неше түрлі витаминдеріміз бар. Оның барлығы, стресстік жағдайлар бар. Оның барлығы жаңағы бүйрек үсті безінің әлсіреуін алып келеді.
салауатты өмір салтына спорттан бөлек, жалпы дұрыс тамақтану да кіреді. Жалпы мынау енді дұрыс тамақтануға келмес бұрын шетелде көп мына әсіресе жапондар көбіне жаяу жүргенді, жаңағы мысалы шетелдіктерде жаяу жүргенді серуен деген ұнатады екен. Осы серуен кешкі серуен болмаса таңғы серуен деген нәрселер адам өмірін ұзартуға бірден бір себеп болады дейді. Енді осы қаншалықты рас және қай уақыттарда серуен деген дұрыс? Жалпы бұл сұраққа мен жауап бере кетейін. Мәселен, сіз жүгірдіңіз, иә? Ол уақыттарда сізде бір қандай да бір ағзаңызда, денсаулығыңызда кінәрат болған болса, ол кәдімгідей әсер етеді сіздің ағзаңызды, шаршатып тастайды, энергияңыз көп жейді, иә? Ал біз жаяу жүрген кезде, мынау айтқан кезде двигательдің мынау несі, дөңгелегі жаңағы жаймен айналды деген сөз, да? Ол деген сөз сіздің кислород, иә, біздің ауадан алып жатқан барлық пайдалы, мысалы, ауаның барлығы біздің ағзамызға жаймен сіңеді. Сосын ең бірінші біздің энергиямыз жемейді, көңіл күйімізді көтереді. Сосын жалпы жатар алдында серуен деген жақсы. Сосын мен қатты тапсырар едім. Осы үйде отырған бала мен отырған аналарға қатты тапсыратын едім. Өйткені біздер үйде отырған кезде, сіздер енді түсіндесіздер ғой, үйде отырған аналар, иә, телевизорымыз қосылып тұр, Wi-Fi қосылып тұр, мына жақта холодильник, иә, тоңазытқышымыз қосылып тұр. Одан бөлек жаңағы әсел пешіміз бар, тамақ пісіретін деген сияқты. Барлығы жан айналамыздың барлығы техника. Негізінде біз жаңағы смартфон деп отырмыз ғой. Бірақ тоңазытқыш, әсіресе мынау микротолқынды пештер, телевизор деген дүниелер біздің смартфонымыздан да зиянды негізінде. Олардан бөлінетін жаңағы зиянды токсиндер, иә, олар тіптен смартфондан да өте қауіптірек болып келеді. Ал біз күні бойы үйде отырған уақытта, кешіріңіз, сөзіңізді бөлуге мәжбүрмін. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, рұқсат болса эфирге қосайық. Кеш жарық, сізді тыңдап тұрмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Жаңа айттыңыздар ғой, ана бүйрек безінің несі көп болған кезде әлсіздік болады деп. Сондай әлсіздік менде бар. Сол жаңағы айтып отырған сіздер тура сол жағдай. Соған қандай ем қолданса болады, соны айта аласыз ба? Иә, айта аламыз. Жақсы, керемет, түсінікті. Жақсы, иә, сұрақ түсінікті. Көбінесе бүйрексі безі әлсіреген кезінде ағзадағы көптеген дәрумендердің жетіспегеннен болады. Мысалы, адам біздің бүйрексі безіміз ол неге жауап береді? Біз орысша айтқанда бей или бегей дейді ғой. Мысалы, бір қауіпті жағдай болған кезде біздің жаңа бүйрексі безіміз бөлінеді дағыны стресс. Стресске ұшырағанда біз қашуымыз керек, немесе өзіміз қорғау үшін біреуді ұруымыз керек, иә? Солай біз адам өзін қорғау үшін ол бізге қажет. Ал үнемі бізде жаңағыдай бүйрек үсті безі көтеріле беретін болса, біз стресске ұшырай беретін болсақ, негативті ойлай беретін болсақ, біз қорқынышта отыратын болсақ, біздің бүйрек үсті безі үнемі бөліне береді дағыны, бір күні шаршап ол төмен түсіп кетеді. Ол осы негізінде көтерілген қауіпсіздеу, чем жаңағы түсіп кеткен. Түсіп кеткен ол өте қауіптірек. Себебі бүкіл иммунитетіміз әлсірейді, жүрек ауру пайда болады, қан там жаңа қан қысымы көтеріледі деген сияқты ағзада түрлі ауруларды. Иә, ағзада түрлі аурулар пайда болады. Бірақ сол кезде стресс болған кезде қараңыздар. Бір стрессті сіз 10 минут сезіндіңіз ба? Сіздің ағзаңыздағы бүкіл бір күндік магнийіңіз ағып кетеді. Қарап тұрсаңыз, әрбір стрессте біздің барлық бойымыздағы дәрумендер кетіп отырады. Ал біз ол дәрумендерді күнделікті қабылдап отырмыз ба? Дәрумендерді ас арқылы біз алып отырмыз ба? Осыған мән беруіміз керек. Егер біз ас арқылы алып отырмаған болсақ, тем более стрессті үнемі сезіне беретін болсақ, біздің ағзамыз әбден уже шаршаған, дәрумендерден не ада. Сол себепті бұл жерде бүйрек үсті безін емдеу үшін Б тобы дәрумен ішу керек. Пантантен, пантантиновая кислота деген көмек береді. Осыны ішу керек. Одан кейін міндетті түрде жаңағыдай басқа дәрумендеріңізді толықтыруыңыз керек. Магний ішуіңіз керек, витамин С көмектеседі. Бүйрек үсті безіне соларды толықтыруымыз керек. Тіпті болмай бара жатса сіздерге келіп қаралу керек. Иә, тіпті болмай жатса өзімізге келіңіз. Жақсы, түсінікті. Енді бұл жерде көбіне эмоцияға қатысты ғой, жаңағы стресске түспеу керек, көп уайымшылдыққа салынбау керек деген нәрселер. Осы орайда бір қызық ақпарат бар. Мына жапондық Титетсу Ватанабе деген кісі 112 жасқа жеткен екен. Енді журналистер сол кісіні сұхбат алған екен да, қалай ұзақ жасадыңыз, бұның сыры неде деген сияқты. Сол кезде ол кісі бірақ нәрсе айтқан екен. Құпиясын сол кезде ашқан, бірақ нәрсе. Көп күліп, ешқашан ашуланбадым дейді ғой. Көп күліп, ешқашан ашуланбадым. Расында
Енді бұл ұстанымды ұстау оңай емес. Оңай емес. Жаңағыдай көп. Бірақ тырысу керек. Иә, тырысу керек. Көп күліп ашуланбау деген мүмкін емес нәрсе ғой. Иә, бір сөзбен айтқанға оңай ғой. Иә. Бірақ ол кейде бізден қаласақ та қаламасақ та ашуланып тұрамыз. Себебі бізде дәруменнің жетіспеуі кәдімгідей ашулануға алып келеді. Адам сөзін көтермей, иә, сіркесі су көтермей тұрады, иә. Ол да кәдімгі біздің жүйкемізді тыныштандыратын дәрумендердің аз болуынан да болады. Сосын біз жаңағы біз ашуланған уақытта біздің денсаулығымыз не үшін күрт нашарлайды, иә. Мысалы, біздің денемізде қаншама литр қан, дәрумен, кислород, мысалы, барлық айналып тұр, иә. Біз жаңағы ашуланған уақытта біздің асқазан, ішек жолымыз, жаңағы ішкі жақтағы біздің бұлшықеттеріміз кәдімгі тырысып қалады да. Жатқан кезде, тырысып қалған кезде сол жүріп тұрған, айналып тұрған кислород баратын жеріне бармай қалады. Сіздің жеген тамағыңыз баратын жеріне барып сіңбей қалады. Сіз пайдалы тамақ жеуіңіз мүмкін, бірақ сіз стресспен стрессте жүретін болсаңыз, сол тамақ сіздің бойыңызға қонбайды былайша айтқан кезде. Зиянды болып кетеді. Зиянды болып, иә, әйтеуір бір қалдық болып шығып кетеді, немесе сіздің керісінше сізге әсер етеді да. Ал бір рет, екі рет былай ашуланғанымыз жаңағы бұлшығы тырса береді, уақыт өте келе жаңағы адам мүлде жаңағы денесі қатты болып сіресіп, не істесе де жақпайды, анау тырысып қақ дейді ғой былайша айтқан кезде, кәдімгі сондай адамға айналады. Енді сіздердің тақырыптарыңызға келейік. Жалпы осы дұрыс тамақтану мәселесі бойынша. Дұрыс тамақтану дегеніміз жалпы не? Оны адамдар екі түрлі түсінеді. Біреуі дұрыс тамақтануды уақытылы тамақ ішу. Екіншісі тойып тамақ ішу. Болмаса тамақты таңдап жеу деген сияқты. Жаңа диетологтардың берген кеңесі бойынша. Енді осы екеуінің қайсысы дұрыс? Уақытымен ішкен дұрыс па, әлде тамақты таңдап жеген дұрыс па? Ол да кіреді. Тамақ дұрыс тамақ. Екеуін біріктіру керек па әлде? Дұрыс тамақтану дегенімізді біз қалай түсінеміз? Дұрыс тамақтану деген біз уақытылы тамақ ішу. Сіз айтып кеткендей ол дұрыс. Мысалы, таңертең қай уақытта ішесіз? Күнде сол уақытта ішуіміз керек. Себебі біздің ағзамыз соған үйренеді дағыны, сол уақытта біздің қарнымыз ашып тұрады, байқасаңыздар. Неге қарнымыз ашып тұрады? Себебі біздің сол уақытта тамақ ішуге ішкі ағзаларымыз дайын тұрады дағыны, ферменттер бөліне бастайды. Ферменттер бөлінген кезде сол жеген асыңызды жақсы сіңіріп, қорытатын болады. Екінші, одан кейін астың құрамына міндетті түрде мән беруіміз керек. Біз көбінесе кез келген жаңағы дүкеннен азық түлікті аламыз да тамақ екен деп жей береміз. Тамақтың барлығы тамақ емес. Ең күшті тамақ мына табиғаттың өзінің пісіріп дайындап қойған тамақтан артық ас жоқ негізінде. Адамның қолынан өңделген астарда көбінесе химикаттар қосады, түрлі краскілер қосады, тағы басқалар қосады және ол өңдеуде өткеннен кейін дәрумендердің бәрі жойылады. Сондықтан тамақтың дүкенге барған кезде міндетті түрде ерінбей оның құрамына қарауымыз керек. Тамақ екен деп алып жей беруге болмайды. Келесі тамақта осы нәрсеге жаңа құрамға қарау деген нәрсеге орыстар өте қатты сақ мән береді. Орыстар өздерін қатты жақсы біледі. Дүкенге кірсек, қазақтар керек затын тез алады да шығып кетеді. Орыстар қарсаңыз бір бұрышта езіліп жаңағы құрамын оқып тұрады ғой, ерінбей. Үлкен әжесі болса да, кішкентай баласы болса да құрамын оқып, ішінде не бар, не жоқ, тіпті анау ішінде е бір нәрсе деген жаңа қоспалары болса, мынаның ішінде мынандай бар екен деп қойып, одан кейін басқасы іздеп жатады. Дұрыс, өте дұрыс. Бізде соны әдетке айналдыру керек. Бізге үйренуіміз керек, соны әдетке айналдыруымыз керек. Бұл үшін білім болу керек, міндетті түрде ажырата білуіміз керек. Қазір енді барлығы қолжетімді, оқуға болады, білуге болады, барлығы самсап тұр білім аламын деген адамға. Әр үйдегі ана оқып алса, баласының және отбасының саулығы үшін өте қажетті білімдер. Бұл демек осы маман жалпы бір ақша табуға емес, өмірлік өзіміз үшін өмірдің сапасын арттыру үшін ғой. Әрбір отбасында бір ана оқыса, иә, отбасын үшін, балаң үшін, өзің үшін де қажет қой. Ол жаңағы білім деген қазір ағылып жатыр, бәрі ашық. Не керек болса соны оқып алуға мүмкіндік бар. Қазір кезде кейбір отбасыларда кейбір аналарымыз білмей жатады, қай кезде қандай тамақ жеу керек екенін және қай уақытта ішу керек деген сияқты. Өте керек мамандық екен, тіпті өзім оқып алсам деп ойлаймын. Келесі тағы мен аяқтаған жоқпын, сөзімді қосып кетсем болады ма? Жаңа дұрыс тамақтану дегенде сосын тамақта мысалы бізде көбінесе жаңа көмірсуларды жей салады да, қарын тойса болды, асқазаны толық болса болды, мен тамақ іштім, тойдым деп ойлайды. Көмірсу дегеніміз не осы? Көрермендерімізге көмірсу деген орысша айтқан кезде орысша углевод дейді ғой, мынау дәнді дақылдардан жасалған
мисалы жаңдай нан, нан, торт, булочки деген сияқты тағы басқалар. Печенье. Солардың жеп алып бізде мысалы қазақтарда беш бармақ ет немесе пельмен, ол да еті, наны мен еті бар, иә. Бізде қайғы макарон, ол да нан, сосын ет. Сол тамақ жейтініміз, тамақтарымыз біздің осындай. Содан кейін біз тез қартаямыз. Тез әжім түседі, тез қартайып жаңағындай әйелдердің денсаулықтары бұзылып жатады. Осы жаңа қамыр және ет дегеннен шығады. Мысалы қараңызшы, ет адам ағзасына түскеннен кейін қанша уақытта қорытылады? Кемі 3 сағат шығар. Әр ет өзі әртүрлі қорытылады. Мысалы жаңа қойдың еті дейді, ол ең ұзақ қорытылады, 12 сағат дейді. Одан кейін жаңа ең тез қорытылатын ол жылқының еті 2-3 сағатта қорытылады. Кемі 2 сағат мен. 2-3 сағат. Енді қамыр неше уақытта қорытылады? Ол қамыр дегені біздің ағзамызда ол қамырды таңдауымыз керек. Мұңайлықпен шықпайды ол. Ол қандай қамыр? Соны таңдауымыз керек. Мысалы, бидай ұнынан жасалған қамырлар, бидай ұнынан жасаймыз ғой бізде көбінесе. Бидай ұнынан жасалған қамырлар олар глютен болып келеді. Глютен дегеніміз біздің ол асқазан ішек құрылысында тесік жасайды. Орысша айтқанда енді дыровой кишечник деп солай айтады орысша айтқан кезде. Ал қазақша тесік жасайды. Сосын біздің ағзамызда қазір кімнің ағзасында жоқ қабыну көп. Қабынудың барлығын көбейтетін осы глютендер. Сол себепті глютендерден біз арылуымыз керек. Мына мен ойлап отырмын да қазір. Мынау кемі 2 сағат қорытылады, мынау мүлдем басқа құрамы. Енді осы етпен қамыр екеуі мүлдем бір сәйкес келмейтін сияқты, бір-біріне байланыспайды негізі, иә? Етпен негізі көкөніспен жеу керек. Етті көкөніспен. Баяғы қазақтарымыз ет асу деген кезде кәдімгі тек қана ет асып, соны бір көкөніспен жеген сияқты көрінеді. Бұл жерде тек қана ол кезде бір кереметтей көкөніс болды деп айта алмаймын, бірақ ол кезде маймен, иә, асату деген болған кезде. Сосын ол кезде қымыз, қымыран, иә, шұбатпен, иә. Қазір кезде де соны біз дастарханға кіргізуіміз керекпіз. Біз жаңағы кока-коланы алып жатамыз. Бір керегі жоқ краскадан жасалған әртүрлі шырындарды қолданамыз, иә. Оның орнына бір кесе болсын, сіз шұбатпен бірге етті майымен жейтін болсаңыз, сізге кемі 5-6 сағат сіз тоқ жүресіз. Сізде энергия болады. Біздің мынау бүкіл денемізді қоректендіреді. Біздің қазіргі қыздардың бәрінің мәселесі қалай бетімдегі әжімді жоғалтсам болады, иә? Міне сізге іштен сіз майды жейсіз. Сол сіздің міне ішкі жақтан ағзаны қоректендіреді. Қандай май? Мәселе осы тұр ғой. Ол табиғи май. Малдың майы. Малдың майы. Иә, ол жануар майы. Иә, жануар майы деп аталады. Оның ішінде қазы, қарта міндетті түрде, иә, одан кейін құйрық май міндетті түрде, сосын жаңағы сары майды қорытып жасайды. Бұрынғы кезде әжелеріміз жасаған. Қазір барлығы біледі. Интернетке кіретін болса, масло ги деген өте жаңағы барлығы білетін таным алмай. Оның кәдімгі біздің ата әжелеріміз бұрынғы кезде әдемілеп қайнатып, қорытып жасап алған. Яғни оның құрамындағы құрт және сулардың барлығы ауаға ұшып кетеді, сүзіп алады. Ол нағыз май. Ол май бізде қуырған кезде ешқандай улы затты бөлмейді. Ал біз жаңа өсімдік майы, иә, сұйық май қолданамыз. Дәрігерлер бізге былай айтады. Қуырылған тамақ жеме, майлы тамақ жеме деп айтады. Ал біз оны түсінеміз, жаңағы барлық май жеуге болмайды екен деп түсінеміз. Сонымен біз май жемейміз. Біз май жемеген уақытта біздің өтіміз дұрыс ақпайды. Бізде энергия болмайды. Біз денеміз қорек алмайды. Бұл кезде ажыратуымыз керекпіз. Өсімдік майы бар, кәдімгі түрін әдемілеп жасаған, заводтан шыққан, иә. Оның құрамы кәдімгідей жанар жағармай десеңіздер болады. Өйткені ол әдетте шемішкенің майын егістіктен бәлкім араларыңызда бар шығар, иісін иіскеп көрген, дәмін көрген адамдар, иә. Оның иісі өткір болады, түсі қоңыр болады. Соны кәдімгі пеште арнай жағармай болады, сонымен жандырады. Сонымен жаңағы ішіндегі буландырған уақытта сол ішіндегі өткір иіс және түсі барлық өзгеріп тұнып кетеді. Ал оны біз жаңағы қуырған уақытта тіптен көп улы зат бөлінеді. Бұл қазіргі кездегі обыр ауру, яғни рак ауруына алып келеді. Сол үшін мүлдем ас үйлеріңізден сұйық майды алып тастаңыздар. Кім денсаулығын жақсартқысы келеді, бірінші орында осыны бірінші кезекте алып тастаңыздаршы. Одан кейін жаймен онды басқасын деген сияқты кете бересіздер. Ал сұйық май деген затты мүлде алып тастау керек. Оның орнын немен алмастырамыз? Оның орнын жануар майы, кәдімгідей құйрық май бар, жаңағы қорытылған сары май бар, иә, солардан жасауға болады. Мысалы майдан қашпауымыз керек. Тоң май дейміз, иә, бұрынғы әжелеріміз жаңағы ерітіп алған іш майдан. Соның барлығы бізге жарамды.
Бірақ енді сіздің мынау айтып отқандарыңыз өте орынды. Дегенмен мынау қалада өскен қыздардың 60-70% мынау сіз айтып отқан жаңа қазық арта, құйрық май деген нәрселерге беттей алмайды. Ya ol şındıkka janasadı, bırak bul alemdik dengeyde nutritsiologiya degen, ya preventivti medicina degen adamın densaulugun tabiğı türde jaksartu degen mamandar, ülken asociatsiya bar, bul kadimgi ettin kuramın, maydın kuramın zerttep, kenginen bizge bulay bilim retinde berip otırgandıktan, bul mindet türde bizdin ömür saltımızga enet dep oylaymın. Ülkeni bul kadimgi gılımi tұrğıda dälelденген akparattar. Kim densaulugun жақсартқысы келеді, кім денсаулығын жақсартқысы келеді, осыған келеді деп ойлаймын. Біздің осы да генімізде бар, біз оны кәдімгідей алып жей береміз, қабылдай аламыз. Ал қабылдамайтын адамдардың өзі, мысалы, Ресей, басқа мысалы, шетелдегі адамдар кәдімгідей осыған зәрі болып отыр, осыны таба алмай отыр. Ал біздің жерімізде барлығы дайын тұр, бірақ біз соны қолданбай, анау дүкенде тұрған, еріп тұрған өте улы майды қолданып, уланып жүрміз бажатқан кезде. Мүлде сұйық майды алып тастауымыз керек біз. Ол кәдімгідей обыр ауруын тудыртады, біздің жүрек қан тамырларымыз бітіріп тастайды. Қазір 50-ден асқан адамның барлығында семіздік, 50-ден асқан адамның барлығында жүрегінде ақау бар, ота жасатып жатыр. Осының барлығы біздің денемізден ол май дұрыс сіңбейді және шығып кетпейді. Бізге жинала береді, жинала береді, денеміз улай береді. Ал енді біз құйрық май деп жатырмыз, қазының майы, қорытылған сары май деп жатырмыз, ол бізге кәдімгі денемізге толығымен сіңеді және бізге энергия береді. Ұзақ уақыт біздің қарнымыз ашпайды, ә? Біздің сүйегіміз, бүкіл тініміз, бүкіл мынау ағзамызды қоректендіреді. Сол үшін ол майларды міндетті түрде жеуіміз керек. Ал жемейтін адамдарда, май жемейтін адамдарда өттері қою болады. Себебі біз ұйықтап жатқан кезде 1,5 литрге дейін бізде сұйықтық өт бөлінеді. Бұл өт ыстық су ішкен жағдайда және дене шынықтыру және май жеген уақытта және көңіл күй жақсы болған уақытта өт үнемі ағып біздің ішегімізді тазартып тұрады. Ал біз май жемеген кезде, зиянды майлар жеген уақытта ол өт ақпайды, сонымен тұрып-тұрып ол өт кәдімгідей қоюланып қалады. Қоюланғаннан кейін құм пайда болады, одан кейін тас пайда болады, сөйте-сөйте сіз өтіңізден айырылып қаласыз. Сол үшін май жеуді міндетті түрде. Түбінде сол май. Өтсіз өмір сүретін адамдар көп. Ол адамдар осы ақпараттардың бәрін білген жағдайда қолымызда тұрған, қорада тұрған қойымызды сойып әкеп жей аламыз, бірақ соның қай жер, қай мүшесі, қай майы бізге пайдалы екенін білмей отырмыз. Бұның барлығы білімге алып келеді. Жақсы түсінікті. Енді Майра ханым, жаңа қараңызшы, осы орайда айтып өтті, ата-бабаларымыз кезінде етпен бірге, тағамдармен бірге қымыз шұбат тұтынған ішкен дедік. Енді қазіргі таңда бұл қымыз шұбаттың орнын бізде шай алмастырды. Мынау қазақ бір шай ішпесе бас ауыратын халық қой өзі. Шынымен қай кісіге қарасаңда жаңа бас ауырса шай ішпегендіктен ғой деп өз өзіне диагноз қойып, шай ішіп өз өзін емдеп алып жатады. Терлеп қалдым, жақсы болып. Енді қараңыз, жаңа шайдың өзін ішу бұл бөлек тақырып. Жаңа тамақпен бірге қоса шайды ішу қаншалықты зиян? Осыны айтыңызшы. Иә, шайды ішуге әрине негізінде болмайды. Шайды ішудің де қажеті жоқ, бізге шай қажет жоқ. Негізінде біз қателесеміз, өзімізге шай ішкек, шай ішек, басымыз жазылды, жақсы болып қалдық деп ойлаймыз. Негізінде бізге шай қажет емес. Себебі біз аспен бірге тамақ ішкен кезде ол бізге шай керісінше зиян келтіреді. Себебі мынау біздің жеген асымыз өзі қорытылып, асықпай өзі сіңу керек. Яғни витаминдерін алу керек, дәрумендерін алып, ол сіңу керек. Ал біз астан кейін бірден шай ішіп алатын болсақ, біздің асымыз қорытылмай ары қарай кетеді. Жа, витаминдерді шайып жіберуі мүмкін, иә? Содан кейін шайдың өзі дәрумендерімізді шаяды. Одан кейін шай, мысалы, бір кесе шай ішсек, екі кесе суымызды алып шығады. Біз онсыз да күнделікті суымызды толықтыра алмаймыз. Одан кейін біз шай ішеміз, одан кейін біздің ағзамыз не болды? Қарап тұрсақ, біздің көбінесе қазақ әйелдерінің терілері қарайып, тез қартайып кетеді ғой. Оның себебі осы шайдың көп ішкенінен болып келеді. Иә, шай бізді қартайтады былайша айтқан кезде. Жақсы түсінікті. Өзіміз қартаймай тұрған кезде осы жерді тоқтатып, бізге хабарласқан көрерменімізді эфирге қосайық. Кеш жарық, сіз эфирдесіз. Иә, айта беріңіз. Мен деген бір балам деген жиі жиі ауыратында кетті деп сутнобормен постоянно сутнобор да
енді жаңа естіп отырмын, арасында майлы тамақ жеу керек, не жеу керек дейді, сізде ондай ештеңе жемейміз, тек сүтін ақ ұрыш жейміз да. Басқа ештеңе бәріне диетическіге қойып тастады. Бізде мен постоянно ауырамын. Ол ондай кезде қандай тамақтан тақ болады? Қандай ауру бұл? Асқазан ауыра ма? Мен соған енді тақырыптан шығып туған кезде жаңа көріп тұрып, енді хабарласып отыр едім ғой. Ақтаудан хабарласып тұрмын жалпы деген. Аурудың түрін айтып өтсеңіз, қандай ауру? Аурудың түрін айтып өтсеңіз, қандай ауру? Асқазан ауыра ма? Әлде гриппен 2 ай болды, гриппен шықпаймын. И сосын бір балам бар, синдром Даунада тоже болды деген солай. Ішім өтіп кетеді оның деген. Тез тез ішім өтіп кете береді да. Қалай да деді андай не? Раздражённый кишечник. Кишечник инфекция дейді ма солай да. А ол да тоже сондай арасында сол көбінше диетический тамақпен жүреміз ғой екі балам да. Ондай жағдайда не істей аламын мен, арасында бір қой тамақ берейін ба, не істеймін? А бір қызым 7 жасқа толды, 8 жасқа да ол вообще май жемейді. Май қалай жейді солай құсады. Бізді полный диетический тамаққа үйреніп кеттік та. Сонымен жаңа естіп тыңдап отырып тақырыптан кейін күнде көретінмін сіздерді да, жақсы тақырып болған соң. Енді мынау деген тіпті маған деген қолайлы болып кетті тақырыптарым, соған енді сұрап отырғаным ғой. Рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Мамандарым жауап береді. Рахмет сұрағыңызға. Жаңа айтып отырсыз, қызым май жемейді дейді, мүлдем май жемейді деп отыр ғой. Негізінде біздің ағзаға ол қажет. Май жемейтін болса, оның да себебі бар. Яғни оның өті дұрыс жұмыс істемегеннен май жемейді. Яғни ағза майды қабылдағысы келмейді. Иә, майды қабылдап толып тұр ғой. Жаңа өті толып тұрса, ол жаңында жүрегі айнып тұрады. Таңертең тұрғанда көбінесе жүрегі айнып тұрады, құсқысы келеді. Негізінде жүрегі айнымаса да, осы тәбеті дұрыс болмай тұрса, онда өттің жұмысы бұзылғанын білдіреді. Одан кейін жаңа балам үнемі сорпа ішеді дейді. Сорпа ішкен кезде майды жей алмайды дейді. Бірақ етті май болады қасында жанында. Сонымен бірге піскен кезде оның майы да болады, ақуыз да болады. Олай ішуге болады. Ішіне көкөністер салып ішсе де болады. Барлығын қосып ішуге болады. Содан кейін мысалы дұрыс тамақтану деген кезде жаңындай қалай дұрыс тамақтану керек те, сөзімді де аяқтамадым. Сол кезде осы жерге қосып кетейін. Май болу керек міндетті түрде. Ақуыз болу керек. Одан кейін жаңындай көмір су болу керек, содан кейін көкөністер болу керек. Осы төртеуіне аса мән беріңіздер. Дұрыс тамақтану деген осы төртеуін жеу керек. Әр тағамда, әр асымызда осы төртеуін біріктіріп жеуіміз керек. Сол кезде біздің асымыз қорытылады. Біздің деніміз содан кейін сау болады. Бірақ оның сапасына да мән беруіміз керек. Қандай ақуыз жеп жатырмыз? Ауылдан алынған таза өнім жеп жатырмыз ба? Жоқ, базардан сату үшін жасалған антибиотик салынған малдың етін жеп жатырмыз ба? Осыған біз мән беруіміз керек. Жақсы, түсінікті. Жаңа кісілерден май жей берсін ба? Май жеу керек, міндетті түрде. Май жеу керек, бірақ ақырын-ақырын бастау керек. Бірақ бұл кісілер май жемес бұрын жаңағы шым-шым ыстық суды 40-50 градуста аш қарында бала, мысалы 50 грамм, 100 граммнан күні бойына ішіп жүретін болса, ол өті ақырындап аға бастайды. Ыстық су адамның ағзасына түскен кезде ми ойлайды, тамақ келген екен деп өтті ағзады. Солай толып тұрған өт сумен бірге тамақпен қорытылуы ол кішкене күрделілеу керек, ал сумен бірге өт аққан кезде ақырындап-ақырындап ол сұйыла бастайды. Сосын рационға майды кіргізу керек, сапалы майды кіргізу керек. Қараңыз, толық қайнаған су емес, орташа температурада. Шым-шым ыстық 40-50 градус, егер градусник үйде болатын болса, кәдімгі өлшеңіздер 40-50 градуста ауыз күймейтін шым-шым ыстық су, ал қайнаған су емес ол. Жақсы, түсінікті. Бізге тағы да хабарласқан көрерменіміз бар екен, рұқсат болса қосайық. Кеш жарық, тыңдап тұрмыз, қандай сұрағыңыз бар? Мен жақсы хабарды бүгін көріп қалдым қазақ аясынан. Мен бір көптен бері көкірегім жүрдіп, бірақ тексерілдім, ешқандай не айтпады, бірақ мен айтайын дегенім, қой етін жесем, азапсызданам, бір жүрегім тарсылдай ма, бір қайғыласам ма, бір өзім ауырам. Бірақ қой етін өте жақсырына, кеше біраз құйрық жерін қолында жарылып кетті, сыртқы да, үсіп қышиды, сөйтіп сарысу болады. Қазір мен 5-6 күн болдық қой, желдеріме қолында жара, өзіне қышып-қышып жарылып кетеді. Жақсы, түсінікті. Расымен қазір
Бауырдан ба бул? Бауыр мен өтті. Қойдың етін жегісі келмейтін адамдар қазір арамызда көбейіп бара жатыр негізі соңғы кезде. Негізінде оның өзінің өлшемі бар. Шексіз жей беруге де болмайды. Бір салмаққа, бір килограмм салмаққа бір грамм май жарайды. Одан артық көп май жей беруге болмайды. Көп жей бергенде тоже адамның ағзасына жаңа холестерин көбейтеді, тағы басқа болады. Бізге жаңа хабарласқан көрерменіміз, демек бауырын тексерту керек. Бауыр мен өтін тексерту керек, иә. Жалпы жаңа қышиттеп отыр ғой. Денем қышитсе міндетті түрде бауырды тексеру керек. Бауырдың жұмысы бұзылған. Бауыр бірден өз ауырып кетпейді. Көбінесе өт қойланады, содан кейін барып бауырдың жұмысы нашарлайды. Жақсы, енді бізге WhatsApp желісіне сансыз сауалдар келіп жатыр көрермендерімізден. Солардың бірін оқып өтейін, бізде уақыт өте аз қалды. Ауыз таңертең тұрғанда иіс шығу және ащы дәм шығу, бұл неден дейді? Бүйрек үсті безіне байланысты ма? Шымкенттен екен. Бұл да өттің жұмысына байланысты. Өтке байланысты. Өтке байланысты. Аха. Сәлеметсіз бе, менің қоятын сұрағым бар еді. Адам қанша сағат ұйықтау керек және соған қалай үйренуге болады? Мысалы, 6-7 сағат болса, соған қалай үйренуге болады дейді. Негізінде 7-8 сағат ұйықтау керек. 7-8 сағат. Сіз ұйқыңызды реттеу үшін бір күн таңмен ерте тұрыңыз. Кешке жақын күндіз ұйықтамауға тырысыңыз және кешке жақын ерте ұйықтап қалуға тырысыңыз. Осылай сізге 5-6 күн жеткілікті. Осылай сіз ұйқыңызды нормаға келтіріп аласыз. Өзіңіз автоматты түрде таңғы уақытта ұйқыңыз шайдай ашылып тұрасыз. Ерте жатып ерте тұру керек қой. Және мен қосып кетейін, пайдалы болып қалар. Ұйықтар кезінде оған дайындалу керек деп жаңа айттым ғой. Ұйқыға дайындалу керек. Кешкісін асты көмірсуларды алып тастаған жөн. Себебі көмірсу біздің инсулинді бөлінеді. Ұйықтар кезде инсулин бөлгеннен кейін кортизол гормоны да бөлінеді. Ал кортизол гормоны бізде жаңа адреналин көтеріліп біздің ұйқымыз қашады. Кешкі аста триптофан бар азық түріктерді жеуіміз керек. Ол жаңғақтар, ет, балық еті, жаңағыдай үндік еті, соларды жеуіміз керек. Осыларда құрамында триптофан бар. Триптофан ол мелатонинді өндіруге көмегін береді. Демек бір-біріне байланысты ғой. Жақсы, енді қысқаша жауап беруге тырысайық, себебі сұрақ өте көп. Тағы бір көрерменіміз Ақтау қаласынан өзінің сұрағын жолдап жатыр екен. Ассалаумағалейкум. Малдың майымен тамақ асатын болсақ, мысалы палауды қандай маймен жасауға кеңес берер едіңіз дейді. Дәл қазір палау жасағалы тұрау деймін. Төстің майы, қазы қарта, құйрық май. Малдың өзінің еті бар ғой. Күйдірілген маймен күйдірілген жаңағы қорытылған маймен жасай беріңіздер, иә. Барлығы пайдалы май. Кез келген таңдай беріңіз. Төстің етінен де бір қуыр жіберіп май шыққан уақытта үстіне ет салып жасай беріңіз. Ең басы жануар май болу керек. Жақсы, рахмет. Ары қарай өздері жасай алатын шығар. Енді салауатты өмір салтына қатысты бір сұрақ келген екен. 62 демін дейді жасым. Бассейнге күніге түсуге бола ма, немесе күн ара түсу керек пе дейді Нұрсұлтан қаласынан. Егер ол кісі үнемі айналысқан адам болса, оның денесі шыныққан, жүрегі қалыпты жұмыс жасайды, өкпесі кәдімгідей жақсы, оған төселген болады, иә. Ал егер енді айналысқан адам болса, денесіне қатты күш түсірудің қажет жоқ. Терезден дейміз ғой, орысша айтқан кезде араға бір күн салып айналысқан жақсы. Енді менде мынандай бір сұрақ. Қазіргі таңда көп жастарды байқасаңыздар, тамақпен бірге мынау газдалған сусын ішіп отырады. Мысалы жаңағы горела, кола дейікші, осы нәрселермен ас қорытады. Олардың ойынша жаңағы тойып тамақтанғаннан кейін асымызды асқазандағы осы бір газдалған сусындар қорытады дейді. Осы қаншалықты зиян? Енді бұл газдалған және салқын етіп ішеді. Әлде пайдалы ма бұл? Жалпы мен бұны былай айтайын. Гореланың пайдасы бар шығар енді. Неге? Жоқ. Мысалы горела деген ол оның құрамында не бар? Кофеин бар. Кофеин деген ол біз кофе іше берсек те зиян болады. Біздің осы қартаюымыздың бір тағы бір себебі бар үлкен. Біздің клеткамыздағы митохондрия дейді. Митохондриямыз АТФ энергия өндіретін орталығы. Осы кофеин соларды азайтады. Мысалы біздің энергиямыз өзіміз шаршап демаламыз деген кезде, ой шаршап тұрмын мен кофе ішіп алайыншы дейді. Одан кейін ол қалған энергиясын тағы да жұмсап жібереді тағыны. Біздің митохондриямыз істен шығады. Сол кезде біз тез қартаямыз. Осы гореланың ішінде де сондай не бар, кофеин бар. Сондықтан горела ол өте зиян.
Onu ішпеген. Мен толықтыра кетейін, жалпы жастар не үшін осылай ас қазанындағы тамақты құрту үшін ішіп жатыр, я? Себебі қазіргі таңда барымыз қалып қарбалас жүреміз, тамақты дұрыс шайнамаймыз. Бір екі тістеп ас қазанға жібере саламыз, ол ас қазанға міндетті түрде барып батып қалады, сосын барып үстіне амал жоқтан газ құямыз, я? Ол сол уақытта бір кішкен жеңіл деген сияқты сезінеміз. Ал негізінде біз осылай тамақты үнемі дұрыс шайнамай ас қазанға лақтыра беретін болсақ, ас қазанда сол тамақты қорытатын қышқыл азайып кетеді, төмендеп кетеді. Сол үшін үнемі тамаққа осындай қосымша қорыту үшін заттар керек болады. Ал бұның бірден бір жолы тамақты 30-32 рет дұрыс шайнау. Дұрыс шайнасаңыз сіздің ас қазаныңызға ештеңе батпайды, сізге су да қажет емес, өзінің қышқыл бар. Сіз тамақты шайнап жатқан уақытта сіздің мына ұйқы безіңізден, ас қазаныңыздан кәдімгі мықты сөлдер бөлінеді. Сол тамақты ары қарай қорытып, бүкіл ағзаңызға жеткізіп беру үшін ол өзі жұмыс жасайды. Ал біз оның жұмыс жасауына мүмкіндік бермейміз. Ас қазанға лақтырамыз да, үстінен тағы да су құйып, өзінің жұмысын өзіне итере саламыз. Бірақ өз табиғаттан берген, өзімізге берген механизмді қолдана алмай жатырмыз. Жақсы, түсінікті. Енді бұл дұрыс тамақтану мәселесі көп көрермендерімізге түсінікті болған шығар. Жаңағы салауатты өмір салтында спорт дедік, денсаулық кепілі және де осы дұрыс тамақтану. Ендігі мәселе өзіңіз айтқан жаңа психологиялық тұрғыда адам мықты болу. Енді ғалымдардың айтуы бойынша ашушаң адам тез қартаяды, өмір қысқа болады дейді. Енді бізде қазіргі таңда жаңағы біреуге кек сақтау, ренжу, эмоцияға берілу, стресске түсу деген сияқты, болмаса бір жақ қайғыға салыну, осы мәселелер де адамның өмірін қысқарта ма? Әрине. Міндетті түрде әсер етеді. Мысалы, психологияда бар ғой, психосоматика деген ғылым бар ғой. Психа деген жаңағы біздің психикамыз, сома деген біздің денеміз. Ол бекер ғылым болған жоқ. Мысалы, біздің асқазанымыз ауырса, біз бір жағдайды қорыта алмаймыз дейді. Біздің басымыз ауырса, өзімізді жақсы көрмегеннен дейді. Тамағымыз ауырса, жаңа қалқанша без қазір үнемі көп адамдарда қалқанша безі бұзылып жатыр ғой. Яғни біз қандай да бір сөзді ойымызды жеткізе алмаймыз. Немесе біреудің сөзін жаңағыдай қабылдай алмаймыз деген сияқты, сол себепті біздің ағзаларымыз бұзылып жатады. Оның бәрі бекер емес. Біз жанымыздан біздің денеміз бөлек тұрған жоқ. Біз бір бүтін адамбыз. Сондықтан міндетті түрде ол көңіл күйдің барлығы біздің денсаулығымызға әсер етеді. Мысалы, жаңағындай стреске біз түссек, міндетті түрде біздің кортизол гормонымыз көтеріледі деген, жылдам қан айналым болады деген, жүрек соғысы қатты соғып кетеді, иә. Осының бәрін сезген кезде біз бір орында отырып қалмауымыз керек. Сол стресті шығару үшін біз міндетті түрде жүріп қайтуымыз керек. Ана стресс болып жатқан кезде немесе біреу қатты сөйлеп жатса, жүруіміз керек. Міндетті түрде оны шығаруымыз керек. Жақсы, түсінікті. Енді бұл тақырыпты келесі бір бағдарламамызда тағы да қозғаймын деген ойдамын. Бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Енді сөз соңында жалпы мынау біздің қозғап жатқан тақырыптың, осы бір өрбітіп жатқан әңгімеміздің барлығын негізі көріп отқан көрермен де, оны сіз де, біз де барлығымыз білеміз. Расында білеміз. Бірақ әрекет етпейміз оған қарай. Амал етпейміз. Осы неге орындамаймыз? Енді жалпы адам арасында көп жасағысы келеді, ұзақ өмір сүргісі келеді. Дегенмен бәрібір адам өзінің денсаулығын сақтаған дұрыс. Дұрыс өмір сүрген, өзінің денсаулығын күткен, жаңа пайдалы нәрселермен айналысқан дұрыс. Бірақ бәрібір Құдайдың берген жасынан асып ешқайда кете алмайды адам. Осыны түсіну керек. Енді бұл жерде мәселе, ғалымдарымыз айтады, сенің ең маңыздысы қанша жыл өмір сүргендігіңде емес дейді. Мәселе қалай өмір сүргендігіңде дейді. Мысалы, ұзақ жасап, ұзақ жүз жасап, бір мағынасыз, мәнсіз, бір берекесіз өмір түсірсең, оның ешқандай да бір пайдасы жоқ, бекер. Ал енді жаңағы өмірің мағыналы болып, бір берекелі болып, жақсы сәттермен, жақсы естеліктермен өтсе, онда әдемі қартайып, міне осылай өміріңізді пайдалы етіп өткізсеңіз, онда міне бұл біздің жеткен жетістігіміз деп ойлаймын. Енді бізге арнайы уақыт бөліп келгендеріңізге үлкен алғыс білдіреміз. Келесі эфирде жүздескенше дейміз. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің талқылаған тақырыбымыздан өздеріңізге керекті ақпараттарды алдыңыздар деп ойлаймын. Мынау көкейлеріңізде жатқан сұрақтарға жауап алдыңыздар деп ойлаймын. Ендеше осы бір білетін нәрсемізге амал етейік, әрекет етейік, салауатты өмір салтын сақтайық. Аман сау болыңыздар.